Hi everyone. Today we continue activity book of smiles for. Сәлем баршаға. Біз бүгін жұмыс дәптерінен 4-ші сынып ағылшынын жалғастыратын боламыз. Бірінші бөлімнің 5-ші жаттығына келген болатынбыз. Okay, let's begin. Read the summary, then find and correct 5 mistakes. Тексті оқимыз және 5 қатені табатын боламыз. Ол 5 қатені бірден дұрыстап, дұрыс жауабын жазып кетеміз. Оны біз қайдан білеміз? Біз кәдімгі кітаптан 8-ші бетте текст оқыған болатынбыз. Алдыңғы видеоларды қарасаңыздар, түсінесіңдер. Ендеше бастайық, мен бірден дұрыс жауабын оқып кететін боламын, иә? Okay, exercise 5. Read the summary, then find and correct 5 mistakes. Summary. Lily, Daisy and Lime are in the living room. Lily and Daisy are reading some magazines and Lime is sending a text message to Jake, but he isn't answering. Then Lime gives Jake a ring at home. Jake puts Lime on speakerphone. But Lime hears a lot of noise. The children go to Lime's house to see what is wrong. Jake is juggling, but he's not very good at it. Daisy thinks that doing jigsaw puzzle is a good hobby too. Байқасаңдар, оқу мәнерімді өте төмендеткенмін, жай оқып жатырмын, өйткені алдыңғы сабақтарда өте көп сондай ескертулер болды. Жай оқысаңыз, түсінбей қалып жатырмыз, немесе әріптерді, қайсы әріптің қалай оқылып жатқанын дұрыс естіліп жатқан жоқ деген ескертулер болды, сондықтан жай оқуға тырысып жатырмын. Next, what do you think happens next? Read the story in the people's book again and tick. Мына жерде сөйлемдер берілген. Текстке дұрыс келеді ме, дұрыс келмеді ме, соны табуымыз керек. Егер дұрыс келмесе, X дұрыс келсе, галочка қойып кете береміз. Lily, Lime and Daisy quickly leave Jake's house. Lily, Lime and Daisy help Jake clean up. Jake sends Daisy a text message. Jake puts Lime on speaker phone. Next, read the text and circle 8 words with the J sound. Then write them in the correct column. Listen and check the words. Бұл жерде дыбыс, яғни J дыбысы естілетін сөздерді теріп жазуымыз керек. Okay, let's begin. George usually goes to the gym every day after school. After that, he drinks some juice and takes his dog. Giant for a walk in his free time, he often does a jigsaw puzzle. Sometimes he plays chess with his sister Jill. He wants to join the chess club at school. He is studying at the moment because he's got a geography text next week. Now, let's translate in Kazakh language. Енді осы тексті қазақ тіліне аударып шығайық. Джордж сабақтан соң күнделікті спорт залға барады. Онан соң ол сок шырын ішіп алады да итін алып кетеді, яғни серуендетеді. Өзінің бос уақытында ол пазл құрастырады, кейде қарындасымен ойнайды. Ол қазір мектептегі шахмат үйірмесіне қатысқысы келіп жатыр, бірақ дәл қазіргі уақытта ол қазір дайындалып жатыр, өйткені келесі аптада география сабағынан тест болады. Next, exercise 7. Use 4 of the words from the table in exercise 6 to write sentences of your own. Осы 6-шы жаттығудағы текстің ішінен кез келген 4 сөзге өзің сөйлем құрауымыз керек. Okay, let's begin. Мен өзімнің сөйлемдерім жазамын.
қиналмасаңдар, өздеріңнің сөйлемдеріңді жазуға тырысыңдар, иә? Окей. I don't like to go to the gym. I want to join the chess club. My sister likes to do a jigsaw puzzle. Geography is my favorite lesson. Okay, now label the pictures. Суреттерге қарап, қандай спорт түрі екенін жазып шығамыз. First, water polo, archery, cycling and rugby. Next, complete. 9-ші жаттығуда берілген спорт түрлерін мына таблицаларға бөлеміз. Яғни, individual sports ол жеке ойнайтын спорт болса, team sports командамен ойнайтын спорт болса, немесе both ол екеуіне де жататын спорт түрлерін жазатын боламыз. Okay, let's begin. Rowing, archery, fencing, handball, water polo, long jump, cycling, gymnastics, rugby and figure skating. Next, read and choose. Онда тесті шешеміз, е? Greg can play handball really well. The figure skater skates beautifully. Everyone run quickly to get the footballer's autograph. Айжан learns how to swim easily. I think this runner is very slow. Канат plays rugby badly. Мне осымен жұмыс дәптерінің келесі сабағын аяқтап тастадық. Егер түсініксіз жерлері болса, міндетті түрде комментарийде сұраңыздар. Жауап беруге барлығыңызға тырысамын. Және монтаждау барысында, YouTube-қа салу барысында видеолар кішкене сапасын құртылады. Сондықтан мен барынша түсінікті етіп түсіндіруге жазуға тырыстым. Келесі сабақты жіберіп алмас үшін каналға міндетті түрде тіркеліп кетіндер. Келесі сабақта көріскенше.